Біріншіден, біз мына осы Қазақстанның спорт процесінен олигархтардың барлық мынау қолқашықтарын алып тастауымыз керек. Бүгінгі таңда анау Кулибаев бар, оның айналасындағы жүрген адамдардың барлығы Қазақстанның спортына келісінше өзінің зиянын тигізіп жатыр. Бұл мәселені біз қазір қалай шеше аламыз? Осы құзырлы министрліктердің осы сол олигархтарды спорттан қуып жіберуге қандай өзінің белгілі бір күшігері бола ма? Бұл бірінші. Екінші, осы жаңағы олигархтар соның айналасындағы жаңағы неше түрлі туыстары, тағы бір достары барлығы Қазақстанда әр түрлі федерацияларды ашып, Қазақстанның бюджетінің қаржысын тоз-тозын шығарды. Мынау аяқты бір 4 жылдың ішінде Қазақстанның жоғарғы жетістік спорты шын айту керек, Өзбекстан біздің өзіміздің көршілерімізден қалып бара жатыр. А неге? Сіздер ойлап қараңыздар, Қазақстан жалпы алғанда мынау спортқа 1 миллиард доллар бөледі. Өзіңіз ойлап қараңыздаршы, 1 миллиард доллар бөледі. Ал енді біздің басқа Орта Азиядағы басқа көршілеріміз ондай соманы түсінде де көрмеген. Бірақ олардың жетістігі жоғары. Сонда қандай қазір біз өзімізге ой түйіміз керек? Яғни осы 1 миллиард долларды басқалар Қазақстанда талан-таражға салып жатыр. Сондықтан бірінші спортты дамытқан кезде Қазақстанның тек қана олимпиадалық спортына Қазақстанның бюджетінен ақшаны бөлу керек. Содан кейін екінші анау жаңағы жігіттер дұрыс айтып жатыр, ұлттық спортты дамытуға бөлу керек. Енді басқа федерациялар егер жұмыс істегісі келсе, бюджеттен тыс көздерден жұмыс істей берсін, оған ешкім жаңағы қой деп айтпайды ғой. Бірақ біздің мемлекетіміздің қаржысы ол тек қана осы біздің мынау жоғарғы жетістік және олимпиадалық жаңағы спортты дамуға ғана кету керек.